айтпақшы әсемге қоңырау шалуым керек еді. Қожа ғас. Аға, әсем қалмады. Көзбелелі біраз болып қалды. Я, сәлем, жағас. Менде бәрі жақсы. Дұрыс айтасың. А, әсем, менде бір саған жақсы бір жаңалық бар. Сен сәріпті алайсың ба? Саяхатқа ма, әлде сайдан хатқа ма? Рас па? Әрине, әрине, мен жетіп киімдерімді жинайын. Ендеше кездесу орны Балапан. Біздің толқында бол. Йоу-йоу, біз оралдық. Экранның алдына асықпай жайғасып алыңдар. Сусындарыңды, бадырақтарыңды дайындап алсаңдар да болады. Біз күте тұрамыз. Иә, өйткені біздің айтарымыз да, көрсетеріміз де көп. Көп жерлерге саяхаттағанымыз, көп жылағаным, көп күлгенім. Мен қатты есімде қалған Сапақ ауылындағы аттан қорыққаным. Сол кезде мен әсем қалай мазақтады, әлгінге дейін мазақтайды ғой. Бірақ мен қазір кішкене болсын негізі атқа мініп үйренгем. Несірет? Біреу жалғасқа қатты ренжіп қалдым, себебі ол мен алдап кетті. Сосын ол тағы да алдап кетті. Сосын мен өзім жалғас мен өтіп кеткеніне жылап қалдым. Бірақ тапсырманы жалғасы мен тапқан болатын. Сосын тағы да өтіп кеткеніне жыладым. Сосын тағы да өтіп кеткеніне жыладым. Екі рет шығар. Бір рет мені әсем алдап кетті. Яғни сол үшін жылағам. Әсем мені несетті, жинк өткенде мен қатты жылаған болатын. Сол кезде, бірақ та әсемге көрсетпенім жылағанында, әсемге көрсетті мұсам ол мен тағы да бірекай мазақтап сүйтті жүрдеді. Ең күлкілі сәт менің Балдәурен балалар лагеріне барған кезде әсемді жылатып алып, нестеп, өлең айтып, кешірім сұрағанды мен үшін сол кезде ең күлкілі сәт. Сапақ ауылына барған кезде, Сарқырамаға бара жатқан кезде, ол жерге тек атпен бару керек еді, ал жалғыз атқа отырамай қалқып, алмен кеттім. Балдәуренде жалғас ойын шартымен ойнаған жоқ та, ол өзі бай итеріп, ондай соғысып кетті де, мен сонымен оны қатты ренжіп қалдым. Сосын ол мен өзі ондай өлең айырнап, маған күшті қып айтып берді де, кешірім сұрады. Қызылорда, Сауран еліміздің керемет жерлері көп қой. Мысалы, Алматы, Шымбұлаққа барған кезіміз, Астана, Көкшетау. Еліміз сондай байлықтарымен танымал болған соң, мен үшін барлық десімде қалып десем болады. Мен алдыңғы маусымдағы қалалардың айта кететін болсам, ол отырар жеріне барым келеді. Отырар жері өтсеріндей қызықты болып көрінеді, оны жерттегін келеді, оның қандай жерлерін, бір жерлерін ашқын келеді өзім. Қызық. Сонан соң Алакөл. Алакөлде күн жақсы, шомылсаң болады, демаласың, рахаттанасың. Келесі маусымда біріншіден достарымыздың ыстық ықыласын, бізге қолдауларын үзбей көргендігін күтем, және де жеңіске жетемін деп ойлаймын осы маусымда. Жаңа маусымнан мен көп қалаларға барғым келеді. Олар күшті, әдемі, сұлу, сүрке түскенге күшті болатындай болғанын қалаймын. Мұн 247. Білмеймін. Қызылордағы достарымен айналысам көне. Шымкенттегі оңтүстік көп. Саядан хат жобасының барысында көптеген достар таптым. Көптеген әлеуметтік желілер де болсын. Өмірде де кездескенде болсын. Жақсы араласып, жөн сұрасып. Жақсы-жақсы достар таптым, оның айтарлықтай Қызылорда қаласынан көп таптым, Шымкенттен де көп таптым, Кекелдегі достарымызбен қазір әлеуметтік желіде сөйлесіп отырамыз. Негізі жалпы көп дос таптым, осы сайдан қат бағдарламасына келгелі бері. Мен
Дауыс әдемі, өзім бас дейбет, дейбет, красавчик дейбет, сосын тексті жақсы жаттайды, жақсы түсіндіре алады, көмектесе алады, сосын қыздарды сыйлай білет, бірақ ондай қаттыңыз. Содан соң мақтаншақ, сосын өзінің амалын табады, бір жерлерде отыр қалса, оның амалын тауып болға тұрсады, бір нәрсені құртып алса, мен емес дейді, ренжіп алсаң жаман болады. Олды. Әдемі, ақылды, бірақ қырсық, кішкене тез ренжейді, сосын маған қарағанда көп зат білет десем де болады. Сосын қу, иә. Қу, себебі көп жерде мені алдап, өзін жеңіс үшін көп жерде істейді. Сосын көп таңғалады. Мысалы бір жерге мәсан, сондай көп таңғалатын, яғни көп таңғалатын да таңғаламын. Сосын пысық. Сәлем, достар! Біз Ақтау қаласына келіп жеттік. Қайдан қат келді. Қане? Күшті, әдемі, сұлу, сүркетскенгі күшті болатындай болғаны қалайын. Әсем, менде бір саған жақсы бір жаңалық бар. Чемпион болу өте қиын. Ол атақты сақтап қалу бұдан да қиын. Соны білесің бе? Күшті ғып айтып берді да, кешіріміз бәр. Достар, саядан қат бағдарламасының алғашқы маусымы кім көрді? Қолын көтерейікші. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мәз саған, не деген көп сіздер, ал анау қол көтермей отырғандар үшін арнайы алдыңғы маусымға шолу жасап өтейік. 1, 2, 3, алға! Жалғас қайзекен, кесте ұлатып қалып, зәл екінші тапсырмалы. Мысалға, бал дәуренің қыздары зүн, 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 зүн. Мен бірінші бастайым, сұмалдықтан да кеттік. Спортшағынан келгенде мені жеңіп қиын. Жарайсын. Біз ғарыштамыз, жалғас. Әсем, қиялдамыш. Еркебұлан, Нұрмұхамед және үшіміздің құрған тобымыздың аты Арстан. Қазақ жігіттері қандай? Арстанды! Мен әріпінен бастаймын. Астана. Ақтөбе. Есік. Сайдан қат келді. Қайсы? Өлдің сүйреті. Алла қай! Сонда бұл еркет темір дәуір болса, бұған 6000 жыл болған ба? Қанай, қанша жерде көңіл қалғанай. Достар, мен Саядан Хат жобасының жаңа маусымның басталғанына қатты қуаныштым. Себебі алдыңғы маусымда мен еліміздің түпкір-түпкіріне бардым және көп деген достар таптым. Ал сендердің маған жазып жатқан хаттарың, лебіздерің аса қымбат. Бла, бла, бла. Осы неге қыздар сезімге берілгіш келеді? Сіздердің лебіздеріңіз бізге қымбат деп. Жарайды, мен де сіздерді сағындым. Сіздердің біздің әлеуметтік желідегі жазған хаттарыңыз, қолдауларыңыз бізді тек қана шабыттандырады. Саядан Хат бағдарламасының жаңа маусымының алғашқы қаласы ол Ақтау қаласы әрине. Оны неге созып отыр? Ақтау еліміздің солтүстік батысында орналасқан қала. Маңғыстау облысының орталығы.
Ақтау қаласы қарт Каспийдің жағасында орналасқан. Ең көрнекті қалалардың бірі. Қала статусы 1963 жылы берілген. Мұнда мүлдем көшелерді кездестірмейсіздер. Себебі қала тек мөлтек аудандарға бөлінген. Және әр қайсының өз нөмірі бар. Ақтау қаласының бұрынғы атауы Украина қыры Тарас Шевченконың құрметіне Шевченко деп аталып келген. Тек 1991 жылы қалаға Ақтау атауы берілген. Сәлем, достар! Біз Ақтау қаласына келіп жеттік. Әсем, Ақтау қалай екен? Ақтаудың ауасы қандай күшті. Я, маған танады. Енді кеттік қала орталығына. Ақтау қаласы қандай әдемі. Әуежайдан түсе сала теңіздің. Тап-таза ауасы мұрнымды жарып жібере жаздады ғой. Сенесіңдер ме? Ах, қандай тап-таза ауа. Бірақ негізі аздап жел тұрады екен. Жауырып қалдым. Менің Ақтауға алғаш келуім Саяның тапсырмалары еліміздің ең батысынан бірақ шығарды ғой. Дегенмен мен Саяға экран арқылы сәлем жолдаймын. Әттең, мен сені танымаймын. Әйтпесе бетіңе сүйіп-сүйіп алушы едім. Бірақ тапсырмаларың қиын болмасыншы. Өтінем. Ақтау. Әдем қалай, я? Сен бірінші рет келіп тұрсың ба? Я. Ал сен ше? Мен же. О, Саядан хат келді. Қане. Ой, бізді Сая көп күттірмеді ғой. Ақтау қаласына табанымыз тие сала дың-дың хабарлама келді. Сөйрет енші оқиық. Жалғас тек ойын ойнауға, суға түсуге шығатын саяхатқа. Сая, егер байқап отырсаң, ескерерсің. Зәкір? Аха. Енді ше кеттік теңізге. Неге? Енді Зәкірді басқа қай жерден табамын деп ойлайсың? Адамдардан да сұрап көрейік те. Теңізінде қай жақта екенін білмейміз ғой. Иә, бірақ. Жарайды, кеттік онда. Меніңше бұл тапсырманың ешқандай астары жоқ. Миларын шаршатпайын деп жеңіл тапсырмалардан бастап жатыр ғой. Бізге әрине әдеттегіде қала тұрғындары көмекке келеді. Зәкір, Зәкір. Не болуы мүмкін? Анападан шақырайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Апа, біз Саядан хат бағдарламасынан келіп отыр едік. Осы Ақтау қаласында Зәкір қайда бар, білмейсіз бе? Зәкір мына жағалауда бар. Тез жүре берсеңіз табасыз. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет, апа, сау болыңыз. Жағалау жақта осында ескерткіш бар дейді ғой. Сол жаққа қарай бет алайық. Теңізге баратын болсақ, шомыламыз ғой, яғни киімдерімді дайындап алайыншы. Жалғас баяғы әдетіне қайта басты. Сен шомылсаң шомыла бер, ал мен демалмаймын. Чемпион болу өте қиын. Ол атақты сақтап қалу бұдан да қиын. Соны білесің бе? Бүгінгі бағдарламада мен жеңімпаз болу керек. Жақсы, жақсы. Бірақ бәріне де үлгерсе болады ғой сендер. Сая, менің саған айтар бір өтінішім бар. Әсем мен менің ішім қатты пысады. Себебі онымен жүріп көңіл көтеру мүлде мүмкін емес. Тіпті суға түсе алмаймыз ғой. Сонда маңдаған шақырым артқа тастап теңіз суына шомыла алмаймыз ба? Жаңағы суреттегі Зәкір дәл осы ғой. Қане, суретке түсіп Саяға жіберейік. Иә, кел. Саяға жібер. Саяға жіберді. Екен екен, е? Саядан жауап келді. Не дейді? Дұрыс. Алақай, әкелесі. Жол болды деген осы. Бірақ мұнда бір кәп бар. Оңай шешілетін жұмбақ болайын деп тұр. Зәкірді оңай таптық. Тапсырма тым оңай. Мен де жеңімпаздарға бұндай тапсырмалы жай ғана миды жаттықтыру ғой. Енді жай барақат теңізге түсе берсе болады. Мен кеттім теңізге. Жалғас, тоқта. Не болды? Сен теңізге шомыламайтын сияқтысың. Неге? Тапсырманы орындадық қой. Саядан тағы хат келді. Тағы да маң не депті? Сая, Сая, Сая. Көзім тиді ау дейін. Ерте қуанып қойыппын. Сая, ылғи осы ғой. Әке,
Шамшырақ? Зәкірді әрең тапқанда шамшырақты қайдан табамыз? Айтпақшы, шамшырақ деген мүн ауылыңыз бе? Жаңағы ап айтты ғой, бұл маяк монументі деп. Маяк деген қазақшы шамшырақ деген сөзді білдіреді ғой. Қайтадан сүріп жүрекші. Шамшырақ, теңіз деген тапсырмалардың орнына теңізге барып шомылыңдар, жолдан шаршап келдіңдер ғой деген тапсырма келсе тіптен жақсы. Болды, Изер. Сая ашулана бастады. Неге? Ол ашуланып тұрған смайликті жіберді. Мәссаған. Енді қайтеміз. Біткен жеріміз осы. Сая ашулы смайын жіберді. Зәкір, шамшырақ. Ең мекен жайы жоқ. Қайдан табамыз? Қалаға алғаш келуіміз ғой. Несіне көңілім түсіріп тұрмыз? Қалым тұрдан іздекші. Және картадан. Я, сен картадан, мен қалым тұрдан іздейін. Жалғастың мұйына келген ең ақылды ойы осы болды. Ғаламтордан Ақтаудың картасын да алдық. Айтпақшы достар, Ақтау қаласында көше деген түсінік мүлдем жоқ екенін білесіңдер ме? Ана жақта деп. Интернет ғаламтор көрсеттір. Жүр кеттік. Ана жақта екен. Сен осы шамшырақтың қандай қызмет атқаратын білесің бе? Қалаға жарқ беріп тұратын шығар ия? Қалаға жарқ беріп тұратын деген жауабың да дұрыс, бірақ бұл кемелерге бағыт-бағдар беріп тұрады. Мәссаған, мен ғаламтордан мынандай ақпарат тауып алдым. Мына шамшырақтың биіктігі бақандай 73 метр екен. Мәссаған. Жалғас, бірақ шамшырақтың суретін саяға кім жібереді? Әрине мен жіберем. Неге сен? Енді мен тауып келдім ғой. Ал мен бірінші көрдім. Мен бірінші ғаламтордан тауып алдым. Мен жіберем. Мен бірінші көрдім ғой. Достар, мұнан қараңдаршы. Мен әсемді картадан тауып, оны сол жерге ертіп әкелем. Ал әсем болса, бұл жұмбақтың жауабын мен таптым, мен таптым дейді. Қалай сонда? Мен істемей қалды. Ай, қыздар, қосыңдар ау. Біріншіден ғаламтор менде де бар, ал екіншіден қалада шамшырақ тек біреу ақ. Ал бұндай тапсырмалардың жауабын табу мен үшін аса қиындық тудырмас еді. Жарайды, оданша ұрысқанның орнына кім бірінші саяға сүйлікке түсіріп жібереді, сол дәл осы бағдарламаның жеңімпазы болсын. Ал кеттік. Бір, екі, үш, кеттік. Мен бірінші жібердім. Қалғас, мойымайынды. Жарайды, ештен етпейді. Жеңімпаз болу үшін ақылдан бөлек, пысықтық, шапшаңдықта керек Жалғас Мырза. Еш болмасын, ойын ғой енді. Сонымен жаңа маусымдағы алғашқы қаланың еншісіндегі тапсырманы орындап тастадық. Бірақ негізі тапсырма жеңіл болды. Ал алдыңғы маусымда ше, біздің заманымызға дейін деген тапсырмалар естеріңізде ме? Ал достар, бізден келес аптада кездескенше қарт Каспийдің жағасына әлі де саяхатты көріп жасайтын боламыз. Бізден бірге болыңдар, ал мен кеттім сомығаға.